Егер Нұрсұлу ханыммен таныстық туралы әңгіме қозғалған күннің өзінде жас ерекшелігі кедергі болатын беді Бексұлтан мырза? Әлде бұл жағдайда? Әлбетте, Диана ханым, жас ерекшелігі мен үшін өте маңызды. Мен тағы да бір астын сызып айтып кетейін. Маған келетін үміткерлер жасы кіші болсыншы өтініп сұраймын. Жасын жобалап айтып кетесіз бе нақты? Ертең үміткерлер үшін. Жасым 29-да ғой, 26 жасқа дейін. 26-27 болады. 18 бен 26 дейсіз. 18 демей қойын еді, 26 жасқа дейін. 18 деп айтсам енді бір тағы да бір кезінде бәкең бір 18 деп айтып мына жерде бәле қылып еді. Ағыркенің тарапынан. Иә, 20-дан былай қарай деп айтайыншы, 20 жастан 26-ға дейін. Нона ханым, енді бүгіндікке бұл тақырып қозғалмағаннан кейін мен ешнәрсе айтпай отырған едім негізінде. Жалпы үміткерлер, осы жерде қатысушы қыздардың ішінен бізде Индира екеумізде үміткер жоқ екен. Енді мен өткенде бәкеңді қайтарғаннан кейін маған әлі үміткер келген жоқ. Енді жалғыз сұрап, байғыз жетімсіреп жүрген шығар деп енді маған енді мына жерде жасы келетіндердің біреуінен енді бір екі жас айырмашылық болса да Бексұлтан ғой енді. Енді мына жерде қатысушыларға рахмет айтам. Ізбасардың темасының кішкене шаршаңқырағаннан кейін қасыма Бексұлтанды тауып беріп жатқандарына әңгіме болсын деп жалғыз сұрамасын деп. Иә. Бірақ ол әңгімені біз шығармадық қой. Жоқ, менің негізінде ешқандай ойым жоқ дегенім ғой Бексұлтанға. Бірақ дегенмен де енді мені жалғыз жүр ғой деп Бексұлтанға қосқысы келген шығар осы жердегілер. Мен ешқандай ойым жоқ, үміткер. Жоқ, негізі былай айтып кетейінші, Ноно хан бізде ой болмайтын еді де, егер сіздің инстаграмыңызда сол Бексұлтан болмаса сол. Соңына дейін тұрады дейді Асылбек сізге. Тұрады. Жоқ, Нұрсұлу ханым, сіз енді мына жерде Бексұлтанмен шыққан әңгімеңізге бізді кінәлап тастағаныңыз қалай кетті? Сізді бұл теманы негізінде Бексұлтан туралы сіздің өзіңіздің петрушканы шығарып отыр ғой негізінде. Кім дейді? Петрушка шығарып отыр ғой. Құрбысы дегені ғой енді. Мерверт. Демек, құрбысы сіңлісі дұрыс түсінбей қалған екен. Нона ханымның Бексұлтан мырзаға деген ойы жоқ. Просто былай ғой, қуанып отқаны. Баста енді ізбасардың артынан жүгіріп жүр, жүгіріп жүр деген темадан шаршадық та. Бексұлтанға қарай бұрылып кеткен соған қуанып отырмайды. Әйтеуір Бексұлтанмен қосып жүргендеріне қуанып жатырмын деп қатысушыларға айтып жатқан ілтипаты ғой былай. Солай ма? Диана ханым. Диана ханым. Ау. Мен айта кетейінші, осы жерде кеше енді жарнама болды ғой. Жарнама уақытысында осы Бексұлтан туралы әңгіме айтылғаннан кейін жарнама уақыты болған кезде мен Нона ханымның қасына бір ешқандай арам ойсыз, потому что оның алдында Ақтөремен жаңағындай сөз болған кезде Ақтөре туралы мен ол кісіге дым ренжіген жоқпын. Рекламаның кезінде ол кісі менің қасыма келгенде болды бәрі жақсы деп мысалға сол айынан жеңіл қарадым да ол нәрсеге ше. Енді кеше қасына барсам сен маған сөйлемей ақ қойшы деп маған қатты ренжіп қалды да. И ол маған неприятно болды. Мен айтамын, Нона, сіз неге олай істеп жатсыз? Сіз маған істеген солай қарым қатынас жасаған кезде мен сізге жеңіл қарадым деп, мына жерде отқан кезде бір біріміздің бетімізді ашамыз ба деп те маған қатты сөйледі да. И мен ол жерде тілімді қатты тістеп қалдым. Негізінде менде де айтатын нәрселер бар да. Менің құпиям бұл жерде ашылды десек те болады. Негізінде мен былай жасырып қалғанның өзінде құпиям басқа деп жатыр едің ғой. Басқа емес, мен просто қыз болғаннан кейін қыздың абыройы болады. Мен сол жерде өзімді ұстадым да барынша. Иә, маған Ақтөре ұнайды. Міне менің құпиям осы. Ал енді Ақтөре, енді келесі айтатын нәрсем сабыр. Келесі құпия. Келесі айтатын нәрсем енді Нона, сізге айтарым, егер шынымен артық кеткен болсам ренжімеңіз, бірақ сіздің құпияңыз, сіз қазір айтып отырсыз ғой, кеше енді менің құпиям бар деп мен бір угылға тығып тастаған сияқты болдыңыз да, енді мен сізге айтайын, сіз маған Бексұлтан ұнайды деп шынымен айтқансыз. Бексұлтанның ұнайтынын сіз маған айтқансыз, ол рас нәрсе. Кеше Бексұлтан Нонаның реніші бұл жерде. Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Нонаның маған деген реніші бұл жердегі кеше маған қатты ұрсып тастағандағы. Сабыр. Қатты ұрсып тастағандағы реніші Бексұлтан бетін қайтарып тастады ғой. Сол кездегі сол нәрсе оның көңіліне жақпай қалды да, сен неге оны айтасың деп, мен наоборот, может, бұл кісіге жақсы болсын деп айтқан шығармын деген сияқты ғой. Нона ханым, егер ол шығарылған ақпарат жалған болса, сіз Меруертке ашуланбайтын едіңіз ғой мысалы. Жоқ. Ал егер сырды ортаға біреу шығарып тастаса, біз әрине жынданамыз. Мен саған сеніп тапсырған дүниені сен неге өзгелерге жариялайсың деген сияқты. Бізде жарнама, жарнамадан кейін Ақтөре Меруертті ұната ма жоқ па? Және баянның бұған көзқарасы қандай?
студияда Аблай, Аблай мырза, микрофонды ала салыңыз. Және сыйлықтары бар көрінеді. Бұл сыйлық Асқаттың сыйлығы. Асеке? Диана ханым айта кетсем бола ма? Әрине болады. Инстаграм деген жақсы болды ғой. Осыдан бір 5-6 күн бұрын маған Инстаграмнан бір қыз жазды. Сіздерді Қарақалпақстаннан арнайы түрде көремін, сіздерді жақсы көремін, передачаларыңыз деп. Иә, рахмет деп жаздым. Мен бір 3-4 күннің көлемінде барамын деді. Неге? Алматыға. И бір нем бар еді деді, сыйлығым бар еді деді. Диана ханымға деді. А, маған? Иә, Қарақалпақстан арнайы Гүлбахрам деген қыз. Және де оның подружкасы енді бұл жаққа білмейді екен де, бұл жақты білмейді екен. Ол жақта бір подружкасы бар екен. Семейдің қызы. Есімі кім? Жанерке. Есімі Жанерке, сол Жанерке ханым таксиден арнайы беріп жіберді осы кісіні. Еще тағы да бір зат беріп жіберген, оны кухняда. Жазыл кафе. Жеңшеме беріп жіберді. Наны сізге арнайы. Рахмет үлкен. Арнайы кепті. Қарақалпақстанға жалынды сәлем. Жалынды сәлем. Негізі жарнамада Абылайдан сұраған ғой, кімге сыйлық деген кезде Индира ханымға деді, мені алдады. Ішінде құртпар жейсіз бе деп, жоқ, енді біреудің заты ғой, берсе өзі берер деп айтқан едім. Рахмет сіздерге көп-көп. Ішінде құрт мінекей және банка. Ал менде ыстық келіп жеткен Facebook желісіндегі хат тілек, бұл жолы Жарқын Хамитова. Қосылайық. Қайырлы күн. Қосылайық жобасының тұрақты көрерменімін. Көкшетау қаласынан болам. Декретте отырғандықтан күнім сіздермен бірге өтеді. Эфир басталмас бұрын Назым ханым жүргізетін Instagram парақшаларыңыздағы стористерді күтемін. Бұрын анам екеуміз көретінбіз, ал қазір енем екеулеп қараймыз дейді. Ол жұмыстан екіде асығып келеді. Жобаның барлық қатысушылары өзінше ерекше. Әрбір қатысушыны даттап та, жақтап та жатамыз. Бірақ жобадан шығып жатса қимай жылаймыз. Өркендей беріңіздер, өсе беріңіздер. Қосылайық дейді. Көп-көп рахмет сізге, Жарқын ханым. Және айта кететін жайт, Facebook желісіндегі бұл байқау 2 мамырға дейін жалғасады. Және 2 мамыр күні тікелей эфирде Алматы қаласына ең керемет жазба иесін студияға шақырып, айфонмен марапаттаймыз. Сондықтан қатысыңыздар, белсенділік танытыңыздар. Ал енді жарнамаға дейін мен негізі Меруерт ханымға айтатын сөздерім бар, сізді ортаға шақырсақ әуелі. Келіңіз. Кеше сіз үміткер қабылдадыңыз, е? Иә, Диана ханым. Үміткер көңіліңізден шықпады ма? Жоқ, үміткер көңілімнен шықты. Мен жаңа жарнама болып қалды ғой, сөздерімді де таканса аяқтай алмай қалдым. Иә, айттым, актерия ұнайды маған дедім. Ұнағаны рас. Және оны Нұрсұлу ханым білді. Нұрсұлу ханым білді. Және сол құпияны ол кісі бірінші ашып айтқан болатын осы жерде. Жоқ, осының алдында мен осы жерде ернімен атқан кезде бұл кісі айтып бастады да бірінші. Жарайды, мен оны жеңіл қабылдадым. Қоя салдым. Ренжімедіңіз? Ренжіген жоқпын. Өтірік нәрсе емес қой дедім да себебі. Бірақ енді сол кезде көз жасыма ерік бердім, себебі когда ер адам өзінің қызды ұнататынын білген кезде ол кішкене қалай айтсам болады, соны бір пайдаланғысы келетін сияқты бір нәрсе болады да негізінде. Жоқ, мен актория олай жасады деп айтқым келіп жатқан жоқ, мен просто білгенін қаламадым да. Сол себепті де мен сізге бір ғана сұрақ қояйыншы. Сіздер жобада, жоба сыртында актеримен сөйлесіп, хат алмасып бір жақын араласқандарыңыз бар ма? Жоба сыртында жоқ, бірақ осы жерде жүрген кезде иә, жақсы араласамыз. Бірақ смс хабарлама, кездесу ондай еш нәрсе жоқ? Жоқ. Ақтөре, Меруерт айтқан кезде сіз Меруерттің бұл сезімін білген адам сияқты отырдыңыз. Негізде Яна ханым, мен өткенде сол нона бастады ортада отқан кезде. И сол кезден басталды, содан кейін енді бүйтіп ой кетеді ғой адамға, енді бүйтіп қарайсың, қыз ретінде қарайсың. И содан бір осы жерде бүйтіп гримеркада не істеп қалғанда бүйтіп сөйлесіп қаламыз, что там деп бүйтіп көз қарасынан қарайсың. Сөйтіп что там нон айтқан чым ба деген сияқты сөйтіп айтқан мен соны. Тиістіңіз. Тиісесің ғой енді сол. Өгіз үміткер жоқ тын менде. А, солай ма? Қазір баян бар, бірақ тағы да бұл жерде үміткер туралы әңгіме қозғалып жатыр. Бірнеше күннен бері ақтөре сізден сұрайыншы, баян студияға келгісі жоқ. Неге? Жалпы қоңырауларға жауап бермейді, бірақ әлеуметтік желіде парақшасын белсенді түрде жүргізеді. Иә, Диана ханым, негізі алдында бір
екеміз соңғы кездескен кезде болған бір жағдай ұрысып қалдық, содан блокқа тықтық екеміз бір-бірімізді. Одан кейін сізде? Сізде, ай, сізде деп, мен де, я. Мен де баян. Содан кейін мен қайттан шығардым, одан кейін бір сразу ертесі күні сөйтсем, менің фотоларымды, видеоларымды бәрін өшіріп тастапты. Оны маған оқырмандар айтқанын көрдім. Содан кейін тағы да осы жақта сосын не болды деп кездестік соңғы рет. Сосын келем деген маған. Одан кейін білмеймін. Хабарласпай кетті. Жалпы алдағы уақытта болашақта келе ме баян? Осы апта бойы үміткерлермен айналысатын редакторларға мүлдем жауап қатпайды. Хабарласса телефон тұтқасын көтермейді. Иә, жанағам сол жайлы аға өзім редактор менен сұраған кезде мен айттым баянға, сен жауап бермей жүр екенсің ғой дедім. Жоқ, мен жауап беріп жүрмін дейді. Ана жақтан келсе аға сондай болды, сосын кім өтірік айтып отқанын білмеймін мен. Баянға айттым, сен нақты келетін болсаң айт, келмейтін болсаң айт деп нестегем. Содан жоқ. Нұрсұлу ханым, Меруерттің сізге деген реніші, өкпесі? Жоқ, реніші бар болса бар шығар, я, әрине, Диана ханым, мен оған ештеңе демеймін, мен енді любой нәрсені қазір енді күліп қабылдай беретін болдым. Бір жағынан мына жерде Меруертке таңғалып отырғаным, Ақтөреге деген сезімінің, мен енді мен еді осы жерде басын бастаған Ернұр бар кезде, негізінде Ақтөренің, Меруерттің типажындағы жігіт Ақтөре емес. Осы сол кезде айттыңыз ғой сіз, неге бұлай сөйлеп тұрсың, түсінбедім деп мені. Мен де сол кезде сөйтіп айтып қалдым да, негізі Ақтөре сияқты деп. Енді әрмен қарай одан кейін өзім сөзіме өзім қарсы шығып қалдым да, толығынан мен айта алмайтын болғаннан кейін сол кезде сол жабулы қазан жабулы күйінде қалды ғой. Енді кейін қозғалып жатса ол кезде енді Ақтөреде үміткер бар болды ма, ол кезде ұмытып қалдым. Меруертте енді Ернұр келіп отырғаннан кейін бір жағынан ұят болады, сыйластық болады дедік. Одан Меруертке тағы үміткер келіп қалды, баян келіп қалды деген сияқты ше. Енді бұл жерде Меруерт өзінің сезімін мойындап отыр ғой, Ақтөреге бар екен. Қыз сіз мойындамайсыз ба? Жоқ, мен сезімім жоқ. Жоқ? Жоқ. Неге жоқ? Мен айтайын, Диана ханым, бұл жерде қаншама қатысушы бар? Сол, я, ма, бұл кешеден бері сұрап жүрсің, шынымен әне тағы сұрап отыр, шынымен ұнатасың ба, шынымен ұнатасың ба деп. Жоқ, мен ешқандай сезімім жоқ. Бексұлтанға, саған ешқандай сезімім жоқ. Мен сені қатты сыйлаймын, қатты жақсы көремін, құрметтеймін. Осы жердегі ер азаматтар әрбіріңізді сыйлаймын. Дегенмен де Бексұлтанға мені достойны қылып қосып жатқандарыңызға оған да рахмет. Бізде расымен де жас айырмашылығы бар. Рас айтамын, күлкілі еш нәрсе жоқ. Көбісі жігіттер енді бұл жерде менен кішкентай, өзіммен қатарлас замандас болып келетін жігіттер аз ғой әрине. Ерекше сені құрметтеймін, Бексұлтан. Мен бұл үшін маған бір ренжитіндей, өкпелетіндей нәрсе емес. Я кеше Меруертке айтқаным рас, бүйтіп қойшы маған сөйлемеші деп ше. Неге өйтіп тұрсыз, неге маған сонша ренжіп тұрсыз? Жарайды, онда мен араласпасаңыз араласпай қойыңыз деп бұл да маған кішкене ренжіп. Бірақ енді қараңыздар, сіздер сырласасыздар. Ернұр мырза үміткер болып келген кезде Ақтөренің тақырыбы шығады және міне бірнеше апта өткеннен кейін ол рас болып шығады да, ал сіздің Меруертке айтқаныңыздың барлығы өтірік болып шығады. Сонда Меруерт не үшін бізді алдағысы келеді деген бір сұрақ туындайды. Иә, мен айтып отырмын ғой, бұл жерде мен ерекше, мен маған ерекше Бексұлтан ұнайды деп айтқанмын. Менде махаббат жоқ, және де мен махаббатқа басыммен кететін жаста емеспін. Біреудің сыртынан ұнатып, ғашық болып, қиялдап, жылап, ол маған қажет емес нәрсе. Мен өзімнің негізі адамның таңдамаймыз деп айтам ғой мен әрдайым. Бірақ дегенмен де адамның өзінің ішінде, қиялында, жүрегінде бір танымасаң да, білмесең де өзіңнің күтетін адамың болады да, сол адам тезірек кездессе екен, осында болсын, сыртта болсын, тезірек жолықса екен деген сияқты. Жалпы әйтеуір өмірде тезірек кездестірсем екен деген мақсат қой. Сол сияқты Бексұлтанды мен осы жерден ерекше ұнататынымды, ерекше құрметтейтінімді мен кімге айтқан болатынмын. Ал менің ойымша бұл әңгіменің барлығы Меруерт екеулеріңіздің араларыңызда Қайрат мырза сыйлық жібергенге дейін болды. Одан кейін арада Қайрат мырза пайда болғаннан кейін сіз осының барлығын енді жоққа шығарып жатырсыз. Бексұлтан туралы айтпадым деген сияқты. Өйткені сіз Қайрат мырзаның сізге деген ойын бұзып алғыңыз келмейді. Иә, Диана ханым, дәл солай болған. Дәл солай? Диана ханым? Жоқ, иә, бұл қайда? Сіз Қайрат мырзаны күтесіз ғой? Күтем. Ал ол келмесе не істейсіз? Келмесе мен ешнәрсе де істемеймін, жалпы күтемін. Мынау келмесе менімен общение ұстайсың дейді. Индира ханым? Нона, мен сұрағым келеді, сен үміткер күтесің ба, әлде Қайратты именно күтіп отырсың? Мен түсінбедім. Жоқ, Диана ханым, мен үміткер күтемін. Дегенмен де Қайрат мырзаны айтып отырмын ғой, енді мен өткенде айттым, әр нәрсенің сұрауы бар деген сияқты. Бұл кісінің өзінің сыйлығы бар, өзі жоқ. Неге осында келмейді? Ең болмағанда өзі
маған бір көрінсе болады, осында келіп, маскамен келсін ход. Диана ханым. Диана ханым айтса. Бірақ қараңыз, келген үміткерлер келеді, және олар Қайрат мырза болмаса, сіз ол үміткерлерді Қайрат мырза үшін қайтара бересіз. Иә, Диана ханым. Ондай емес, Диана ханым. Ондай емес. Диана ханым, не істедіңіз? Жалпы ол адам білгім келеді, деймін, кім екенін. Нона ханым, не істедіңіз? Сіз анау дедіңіз, мынау дедіңіз, мүлдем шатастырып тастадыңыз ғой мына жерде. Негізінде ойлап тұрмын да, қазір Меруерттің айтқаны рас болғандықтан енді жаңа, ой, Диана ханымның айтқаны варианты бар ғой, жаңағы басында Бексұлтан, одан кейін Қайрат мырза деген. И соны сіз растағыңыз келмей, әртүрлі нәрсені алып келіп жатқан сияқтысыз да мына жерде қобалжығаннан. Жоқ, Гүлназым қобалжып отқан жоқ, ойымды жинақтай отырмай отырған шығармын. Бұл кімге айтылған нәрсе? Кімге? Меруертке. Я, баста біз Меруерт енді келіп, қайтып жүрген кездерімізде бір кезде. Сол кезде айтылған тема ол. Одан бері уже бір айдан аса уақыт өтіп кетті. Бір ай болды. Жаңа ханым айта салайыншы, Нонаға. Ренжімесеңіз, бірақ сөз ғана айтамын, ол сосын сіз сөйлей бересіз. Жылдамырақ. Жаңағы айтып жатыр ғой, Нона ханым. Бексұлтанға қарай жаңа тілектерін, жаңағы қандай қарым-қатынас екенін. Бірақ білмеймін, именно сіздің ұнайды дегеніңіз кәдімгідей бір шынайы шығып жатыр да, ал ұнамайды дегеніңіз бір жай ғана. Бұл жерде Нона жасырмай қойыңыз, айта салыңыз, ертеңде осы Ақтөре мен Меруерт сияқты осындай әңгіме болмасын десеңіз, өзіңізге ұят болып қалады. Мен білесіз бе, өткенде мына жерде Асхатпен бірге отырған кезімде, ізбасарға қатысты әңгіме болған кезінде мен айтқанмын, осындай күннің, бүгінгі күннің числосын жазып алыңыздар, бүгінгі эфирдің астына. Ертеңгі күні мен ізбасармен арамда бірдеңе болып, өзімнің сөзіме өзім қарсы шығып жатсам, сол кезде дәлел болады деп. Сол үшін осы күнде сіздерге дәлел болсын деген. Индира ханым, осы жерде Нона енді дұрыс қой, жасы үлкен. Менмен шамалас қыз ғой, ситуациядан любой жерге шығып кете алады. Ол түрді көрсетпеуі де мүмкін, білдіртпеуі де мүмкін. Бірақ бұл жерде мен Меруертке сеніп отырмын. Өткенде Меруерт шыныменен баста бұлар сырласқаннан кейін айтылды ол сөз. Мен баста негізі Нона ханымның көзіне махаббатты байқаған болатын, жүрегі бос емес екен, бірақ оның именно Бексұлтан екенін білмеппін. Сосын кейін неге ертерек айтпадыңыз бізге, Индира ханым? Жоқ, ол кісіні именно Бексұлтанның білсем мен айтар едім, просто жүрегі бос емес екенін білдім да, бірақ кім екенін білмедім да. Кейін мына Қайрат мырзамыз енді гүл жіберді, мишкісін жіберді, бұл кісінің ой автоматты түрде ауысты ғой енді. Сол үшін бұл жерде өзінің жасы келгеннен кейін өтірік айтпаған сияқты қып келтіргісі келіп отыр да, сол үшін мойындау керек деп ойлаймын. Өйткені Меруерт жасы кіші болса да өзінің шындығын мойындап отыр деп ойлаймын. Диана ханым, Диана ханым, енді барлығымыз қазір енді Нұрсұлу ханымға жабылып кеттік қой. Негізі бұл жерде енді екі қыз да жоба ішінде екі жігітті ұнатып жүреді, бір мезетте бір бірлерімен сондай бір сырласады, сонда қалай үміткерлерді қабылдады деген ой туындайды. Бұл жерде тек қана, например, Нұрсұлу ғана емес қой, дәл солай Меруерт те осы жерде Ернұрмен таныстықты жалғастырды. Кешеде, например, кереметтей үміткер келді, иә, барлығы ұнайды дейді да, бірақ Ақтөреге сезімін бүгін именно үміткер келгеннен кейін оны айтып отыр. Ол да менің ойымша кішкене бір әділетсіз. Бұл жерде Айдана, мен Ақтөреге ғашықпын, мен осыз өмір сүре алмаймын деген нәрсе болып жатқан жоқ та, ұнататынымды мойындап отырмын. Ұнатасың да сих пор, әлде ұнатқансың? Ұнатқанмын деп айтайыншы точнее. Почему? Потому что адам ұнатқан кезде, мен енді жайдан жай бір ұнатқаннан кейін жүре бермеймін ғой, осы адам мен ол адамнан да маған қарай қарама қарсы бір ответ болғаннан кейін ұнатқан шығармын деп айтқым келеді да. И және де ол адам өзінің сезіміне сенімді болмағандықтан мен қазір ондай сенімді жігітке қарай уже ғашық болғым келмейді. Сен өз өзіңді де бізді де алдап отырсың. Сен әлде де ұнатасың ғой, не үшін олай осы тақырыпқа айтыңызшы, неге олай өтірік айтып отырсың? Иә, былай енді сырттан да байқаймыз ғой, бірақ мен андай Ернұрға да жаным ашиды да, бір жағы не үшін онда сөйлесесің, или кешегі баланы не үшін қабылдадың? Егер Ақтөреге шынымен де сезім бар екен, біз емес, мысалы сыртта да қатысушылар байқайды, сыртта өткен екеуің постоянно бірге жүресіңдер, бірге ойнайсыңдар, дүкенге бірге барады, кептерлерге жем береді, сол сияқты. Не үшін оның бәрі? Жоқ, негізі Диана ханым, айтайыншы, Ақтөре, сен онда біліп тұрып неге онда айтпайсың сен өзің? Или сен баянды не үшін қабылдадың? Сен айттың, баян келмей тұрып білдім дедің. Демек, баянды жай ұстап жүр деген ой автоматы түрде келеді. Жоқ, негізі. Негізі. Жоқ, негізі былай ғой, негізі. Негізі. Қай кезде басталды бұл тема? Ернұрға келіп жүргенде басталды ғой, Диана ханым. Қойыңызшы. Енді Ернұр айтты ғой, сол кезде айтылды ғой, қатысып. Енді сол кезде енді бүйтіп қарайсың ғой енді қызға. Сол кезде бүйтіп танысуға бола ма деген кезде жүгіріп шықты ғой, сол кезде ойлап қалдым деймін, Ернұр ұнап қалды ма деп. Содан кейін бүйтіп кішкене ойым басқаша болды да, одан кейін барып қайтадан тема басталды. Сондай да ой бұл жерде дұрыс болмай тұр да. Былай негізі қыз ретінде кәдімгі
қойшы. Қыз ретінде негізі Диана ханым ұнайды ғой негізі. Жоқ, Диана ханым айта кетейінші. Диана ханым айта кетсе болады ма? Мен ұнатпай қалдым ба өзі? Диана хан. Жоқ, баянша, баян. Ақтөре. Баянша, баян. Жоқ, жаңа Ернұр туралы айтып кеттің ғой, Асылбек. Мен неге жаңағындай Ернұрды аяймын деген сияқты айтып кеттің ғой? Бірақ осы жерде қатысушылардың бәрі менен сұраған кезде. Не болды? Не болды? Мы желаймыз айтамыз. Білмей? Дария, не үшін жылаусын? Ернұр мырза деп бастадыңыздар, қарай көзіңізге жас алып қалдыңыз. Вот мен Ернұрды алдаған сияқты болып қалдым да. Негізі ондай емес. Осы жерде қатысушылар сұрады мен Ернұр қандай деп. Сол кезде мен айттым. Ойым я деп тұр, жүрегім жоқ деп тұр деп айтқан болатын бәріне. И соңында жоқ, ол үшін емес. Я сол не болып кетті? Ернұрдан кешірім сұраймыз ба, кімнен кешірім сұраймыз? Әлі Ернұрға сезім бар ма? Қалай болып кетті? Диана ханым, бұл нәрсенің бәрі қазір маған осы кезде болып жатқан нәрсенің бәрі маған бүйтіп жиналып қалды да, сол нәрсе шығып жатыр қазір мен үшін. Жылап ал онда сен, былай ғой. Ол жерде саған Ернұрды ұнатасың деп жатқан жоқпыз ғой, жерден танысып көрейік деп таныстыңдар. Бірақ Ернұр мырза соңында өз эфирге келмей кетті ғой, баян сияқты. Тура баян сияқты болды енді. Жоғалып кетті деп қояды маған. Екеумізге солай туықпаған екен енді екен. Сіздер тағдырлас жансыздар. Жо-жоқ, негізі мына жерде жалпы меруерт айтты ғой, Ернұрмен танысы тоқтады. Ақтөренің аузынан естіген жоқпыз ғой, баянмен танысы тоқтады деген сияқты. Енді сол сұрақ қой көрейік. Сіз ортаға келіп жұбатып жатырсыз. Ар жақта бұны көрген баян қазір студияға 180-мен жүгіріп келмесін дегендей ғой. Жоқ, негізі Диана ханым қыз балаға, шыны керек қыз балаға бүйтіп мойындау өте қиын. Әрине қиын. Сосын және де ортаға түсіп қалды, мына жақтан бәрі жан жақтан айданада добивать етіп жүрді, что сен сонда өтірік не істеп жүрсің ба деген сияқты. И сосын мен енді мен ұнатамын деп айтып жылап тұрған адамға мен әжде отыра бермеймін ғой бүйтіп. Сосын қасына келіп кішкене. Ақтөре, сізге нақты сұрақ. Сіз меруертті қыз ретінде, болашақ жарыңыз ретінде бәлкім ұнатасыз ба? Я Диана ханым, қазір қыз ретінде ұнатам. Қыз ретінде ұнатасыз? Жар ретінде ол үшін бізге танысып. Ал баянды кім ретінде ұнатасыз? Баян енді, Диана ханым енді, жоқ енді келмей қалды енді, білмеймін мен дос ретінде болып қаламыз ғой, дос болып. Демек сіз танысықты тоқтатып жатырсыз? Я енді жоқ қой енді, Диана ханым, сізге деген нияқта енді ол бір шетінен. Жаңа біздің үміткерлерді шақыратын кісілерге де неуважение. Онда бүгіннен бастап сіздің жобадағы басты жауыңыз ол Санжар мырза. Өйткені үміткерсіз, сіз таныстықты тоқтатып жатырсыз. Кешірім сұраймын Санжар сенен, қазір кешірім сұрайсақ, может кешірсең дұрыс болар деп ойлаймын, может жақсы таныстық болып. Бірақ мына жақта да бос емес қой, бұл кісінің де үміткері бар. Ол кісі как раз травма болып жүр, сіз емделіп алсаңыз дұрыс болар еді. Сіз ақ төресіз, өйткені ол кісі ақ ниет, ол ақ ниетімен келді. Ақ ниет бауырыма былай айтайын енді. Дұрыс емес қой менікі негізі, ол мойындау керек. Қойыңызшы, сіздікі дұрыс емес пе? Травма болған кезде мен де жатқам негізі демалып, сен де жатып демалып ал, біз көрейік танысып. Жақсы болса болды. Жоқ, болмаса. Диана ханым, қазір күте тұрыңыздар. Енді Ақниет мырза қазір студияда жоқ қой, бірақ сізден сұраймыз. Сіздің таныстығыңыз Ақниет мырзамен не болмақ? Негізінде шынымен қатысушылардың біраз дұрыс айтып отыр ғой. Мен жүрегім бос емес кезде басқа адамды қабылдағаным дұрыс емес деп ойлаймын. Мәссаған. Демек? Жоқ, Диана ханым шынымен деп, бұл жайлы мен анаммен де әңгіме болған негізінде. Анам менің құрбым сияқты, сырласым. Анаммен де сөйлестім сол кезде. Не дейді анаң? Анаңыз не деп жатыр? Мамам басында кішкене қарсы болды. Кімге қарсы болды? Ақтөреге. Сіздер оны талқылап тастадыңыздар ма? Иә, мен енді бұл кісіне маған қарай взаимно көргеннен кейін ғана мен айтып отырмын ғой, бұл нәрсенің бәрін әйтпесе былай ақымақ емеспін ғой тоже. И анам кішкене қарсы болды, қызым қой деген сияқты.
сол кезде мен анама айттым да, мен соңғы ара қатынасым бір жарым жыл бұрын болды. Одан кейін менде ешқандай адамға ер азаматқа қарай бір жылылық болмағанда, нату деген нәрсе мүлдем болмаған. Сол кезде мамам айттым, мама сонда сізге айналадағы адамдардың пікірі маңызды ма, әлде менің жүрегімдегі махаббат маңызды ма? Мәссаған! Диана хан. Ақтөре, мына жақта махаббат дейді, анасы дейді. Негіз мамаңыз сыйлаған дұрыс, негіз сыйлау керек мамаңыз. Ақтөре, сіз бұл микрофонды жайына қалдырып, ана микрофонды аласыз ба? Сол сөйтіп айтқаннан кейін анам біраз ойланды. Сонымен айтатын едім, жобаға келген кезде де айттым. Мен өз шешімімді өзім қабылдайтын адамдардың қатарынанмын. Ата-анам маған бір ықпалын айтады, ақылдасамыз, бірақ мен ол кісілерді көндіре аламын да. Сол себепті де қазір мамам көрсе ренжіп отқан шығар, не үшін айтып атсын деп. Кешірім сұрайсыз, сразу кешірім сұрайсыз. Мамам ренжімеңіз, сіз жақсы көрем. Бірақ енді солай болып қалды. Негізі мен де жаман жігіт емеспін, негізі Диана ханым, олай енді. Ақтөре, қазір күте тұрыңыз. Мамаңызға былай түсіндіріп кетейін. Қалай? Мамаңыз енді менің қасы, маған қасы болатын себебі сол бір нәрсе шығар, сол ажырасқан деген. Мамасын айтып кетейін, біздің үйде беташар болмаған, той болмаған келін түспеген. Сол үшін бірінші келін болып түседі, егер де бәрі жақсы болса, бізді олай не істемейді. Ақтөре, негізінде менің ойымша анасының қарсылығы тағы да бір дүниеге байланысты. Өйткені біздің жобаға жаңа қатысушы қыздар келсе, бірден кімнің жанында жүреді? Ақтөренің жанында жүреді. Және сіз осылай үнемі қыздардың тарапына қармақта ұстап қоясыз, қыздарға өзіңіздің үмітіңізді сыйлайсыз, ол қыздарды үміттендіріп қоясыз да, ақыр соңында бәрібір түк шықпай қалады көп жағдайда. Бұл жолы дәл сондай көрініс қайталанбасына кім кепіл? Ешкім кепіл емес қой, Диана ханым, оны бәрін білеміз, былай ғой. Сіз бір жайбарақат қарайтын сияқтысыз бұндай дүниелерге. Жоқ, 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 Диана ханым, негізі олай болған емес. Қатысушылар, мен бірінші былай бастаймын, бірінші өзіңізге де айттым ғой, басында білесің ба? Былай да мен келет, ортаға келген кезде андай бүйтіп бөлектеніп қалмасыншы деймін да, мен өйткені общительныймын ғой, өзім ақкөңілмін. А, сіз сондайсыз. Общительныймын мен, ағана сөзге тартып кішкене өзін нормально сезінсін деймін да, сөйтіп арасында айтып қоймай, маған бүйтіп ұнатып қалмаңдар деген сияқты. Болды сондай. А былай Диана ханым бола ма? Иә, Сара. Көреген сұрағым болып тұр да, осынша енді сенде ақыры сезім бар екен, ұнатып жүр екенсің. Не үшін үндемей жүрсің, қызық ұқсап сенің қасыңа меруерт батылдық танытып бірінші шағын жасады, или отказ алып қаламын деп қорықтың ба? Жоқ, айтайын ба, не үшін үндемей жүр? Жоқ, сұрақ қойдым, Индира ханым, осындай қойыңдаршы. Соны айтамын. Жоқ, отказ алып қойғанда білмеймін неғып өйтіп жүрген, былай не? Өйткені профайлды көрген жандар біледі, Ақтөренің сөзі бар. Маған қыздар сөз сал алсын мен емес деген. Жоқ, рас қой, үнемі осы жерде көретін едік қой видеода. Міне қыз өзі бірінші бар батылдығын жұдырығына жинап, үміткер бар болса да, қанша сынға қалатынын білсе де, анасы қарсы болса да, осы жерде өзінің сезімін айтып жатыр. Я, Диана ханым, мойындағанына рахмет айтам. Жоқ, негіз, жоқ, жыламау басым кетеді. Жоқ, енді былай айтқанда бөтен емес қой, бір Ақтөре. Баян кел. Диана ханым, мен бір сұрақ қойып кетсем бола ма? Меруертке. Меруерт, жаңа айтып отырсың ғой, енді Ақтөремен арамызда қарым-қатынас анаммен талқыладым деп жатсың, иә? А бірақ ізбасарға келетініңіз анаңмен сөйлестің бе? Иә, сол нәрсе сол арасын сол жер қалып кетті, айта салайын ол жерді де. Сол әңгіме болып жатқан кезде мамама айттым. Негізі ізбасар мырзаға келген кезде мен ойым шынымен де шыдай болған. Ұнады, эфир сыртынан қараған кезде өте сабырлы. Енді айттым ғой, негізі шынымен де бұл кісінің адамгершілігі өте керемет жан. Просто болмайды енді, екі түрлі адамбыз деген сияқты ғой. Сосын мен анама айттым, сол кезде де мамам қарсы болған, негізі осы кісіге келем деген кезде мамам қош, дойча деп солай айтқан. Сосын жаңағы айтқанымда мен өз ата-анамды көндіре аламын, мен өткені өзіммен өзім өскеннен кейін оны көндіре алу мен үшін қиын емес былай айтқан кезде ше. И сонымен анама айттым, сіз маған ізбасарға келетін кезде сіз рұқсатыңызды бердіңіз қой, ал енді қазір не өзгеріс дедім да. Сол кезде барып анам ойланып, сол кезде барып рұқсатын берді. Иә, мен де сол сұрақ мазалады да, Диана ханым, жаңа өйткені ізбасарымызда да ажырасқан ғой, енді бұл кісінің баласы бар, соған келіп тұрып Ақтөренің ажырасқанда қалай қарсы болады деген менде ой туындады да. Одан кейін өткенде осы әңгіме шыққан кезде Нұрсұлу ханым айтты ғой, мен екі жағыма жастық қойып отырамын деді ғой. Ана екі жастық тәкеп берсек, иә, екі біреуі Ақтөреде, екеуі Нұрсұлу ханымда болсын дейсіз ғой. Диана ханым, мен айтсам болады. Ақерке, негізі мына жерде кішкене анаңның атын жамылып отқан сияқтысың да, анам бүйтіп айтты, анам сөйтіп айтты деп. Негізі осы жерде өзің қандай барсың, сондай ақ көрсетсең, себебі ізбасарға келесің, Ақтөрені қарсы деп айтасың, и мына жерде пікір айтқан кезде бір ангелочек сияқты пікір айтасың да, бірақ мына жерде нона екеулерің бір бірлерінің секреттерін ашып отырасың. Негізі қандайсың шынайы? Ақерке, мен ангелочек сияқты отырмаймын, мен ангелочекпін.
не дейді айналы. Негізі Жанахан мәжеді әкетсе бұл. Мен, және де мен анамның атын өтіп жамылатын, өтіп сөйлейтін қыздардың қатарынан емеспін. Мен өзімнің шешіміме батыл жауап бере аламын. Смело сөйлей берсін ешқасында. Просто ағырке қош болды. Сөйлеген істерің неге? Ағырке айналайын қош. Жанахан. Бір ауыр асаздап айтып жүрсің. Керемет әңгімелер болатыр ғой да. Қандай керемет әңгіме? Екеуі бір-бірін ұнатады, үміткерлері бар болатыра. Ол қай жері керемет бұл әңгіменің? Негізі ұнататын адамдарды қосуға тырысамыз да біз постоянно. Бірақ бұл нәрсеге көңілім толмай отқаны, Ақтөре баянмен дұрыстап мына жерде отношение тоқтатқан жоқ. Меруерт өзінің кешегі үміткері Ақниетпен мына жерде тоқтатқан жоқ та. Просто бұл нәрсе ертең Ақниетте жаңағы баянда бірден келіп тұрса не болып отыр бұл жақта? Біз сіз білмейтін нәрсе. Мен баян үшін жауап бере алмаймын, бірақ Ақниет мырза ренжісе, ол жөнді болады. Ал баян ханым бір апта бойы өзі іс-түсі жоғалып кетті. Жан ханым айтып өтсеңізші, негізі оның алдында осындай әңгіме көтеріліп еді ғой. Моля саған осы жерде тескен болатын. Сен қандайсың, шынайы емессің деп. Вот сол кезде маскаң шешіліп жатқан сияқты. Және де екеулерің не істеп бір как будто дұрыс істеп отқан сияқты отырсыңдар да, үміткердің үстінен бір-бірлеріңе сезіміңді білдіріп. Өткен жолы кім Меруерт мен сұрағам, Ақтөре ұнатасың ба дегенде, жоқ ондай емес, үміткер не үшін қабылдап отырсың десең, жоқ ондай емес, енеме келіп мына жерде өтірік жылап отырсың. Мен ойымша Диана ханым екеуі де жобадан кету керек, үміткердің үстінен бір-бірлерінің сезімдерін білдірген үшін. Диана ханым, мен айтып кетейін, Ақтөре ренжімеші, енді ақерке жан айтып жатсың ғой, мамасы бірдеңе деген. Негізінде расымен де ол әңгімені маған айтқан болатын Меруерт. Мен мамаммен сөйлестім. Жай ұнату емес, Диана ханым, бұл жерде енді Меруерттің өзі батылдық танытып айтып отыр ғой. Сіз жаңа енді бір жағынан ойлап отырмын, Ақтөре екеуінің арасында Ақтөре өзі айтқан шығар, егер сен сезімің шынайы бар болса осы жерге шығып айт, мен де тоже шығам деген сияқты. Мен сондай ойда отырмын. Жоқ, ондай болған жоқ. Және де Меруерттікі жай ұнату емес, махаббат өзі бір батылдық, махаббат, кәдімгідей махаббат. Бұл әрине бұл жерге отырған кезінде біреуге енді шынайы мен біреуді ғашық болып қаламын, үміткерім бола тұра ол айтып келмейтін сезім ғой махаббат деген жалпы. Оның ұнату үшін мен өткенде осы жерде басын бастап қалған кезімде мен жаман ниетте айтқан жоқпын. Өткен бағдарламада ақ ниетте айттыңыз. Ернұр бар кезде сол кезде мен қаншама адам мені қаралады, қарғыс жазды, кішкентай қызға жала жауып деген, сол кісілерге айтар, мен келіп қазір мен эфирден шығам дегенше қайтадан жақсы тілек жазып жіберсеңіздер, ойларыңыздан айнып, мен айтқан болатын ол күннің де туатын күні болады деп. Мен әрине кеше де шыдадым айтпай, бірақ дегенмен енді Асхат өзін бастап айтып қойды ғой. Меруерттің сезімі шынайы болғаннан кейін енді Ақтөре сен соның бәрін біле тұра мойындап отырғаннан кейін ойнамасаң екен деймін. Жаңа ханым, осы жерде айтып өтсеңіз, тағы бір минут Асылбек айтып өтсеңіз, негізі нәрде Меруерттің сезіміне жауап беріп жатсыз ғой, Нона ханым, бірақ енді өзіңіздің де сезіміңіз туралы айтып өтсем, негізі оның алдында осы Бексұлтан деген айтылып жатыр ғой бағанадан бері, бірақ негізі ситуациядан оңай шығып кетіп жатса, Нона ханым, просто бұл жерде Бексұлтан үлкен қызға қарай алмаймын дегеннен кейін ғана сіз өзіңізді кішкене сезіміңізді тұншықтырып қойған сияқтысыз. Егер қаласа, мен Бексұлтанды қаратып аламын дейді Нона ханым. Бексұлтан мырза, байқа Диана ханым, негізі Ақтөреге айтып кетсем болады ма? Жаңа жерде кімге Асылбек? Иә, жалпы негізі Ақтөре байқап отырсың ғой да, қыз баланың сезімі өте шынайы. Негізі үміткері бар бола тұра мына жерде сезімін білдіру ол оңай емес, өзін ашық керек. Енді сен де білеміз ғой Ақтөре, құрсын жасыратын ештеңе жоқ. Андай кейде бардасың деді, ана қызға қарап қоясың, мына қызға қарап қоясың. Енді мына жерде мен кішкене қарным ашып отырғаным, сен де үміткерің бар да, бірақ енді таныстықты тек Меруерт үшін тоқтаттым ба, шынайы сезім үшін тоқтаттым ба? Соны салмай отырмын да мен. Шынайы ұнату үшін тоқтаттым мен, тек Меруерт ортада ұят болып қалмасын деп ортаға шыққаннан кейін тоқтаттың ба? Нақты не үшін тоқтатты және ары қарай бұл екі жанның жобадағы тағдыры қалай болатынын жарнамадан кейін талқыға салып көрейік. Жарнамадан оралдық. Ортада Ақтөре және Меруерт, Абылай мырзаның сыйлығы бар. Бұл тәттілер, шоколадтағы құлпынай. Сараға. Сараға. Барлығы жазылған. Хаты бар екен. Абзал екеуіне екен. Қорқып кетті әйтпесе Сара. Қолдаушылардан сияқты, я Сара? Жанкүйерлерден бәлкім. Диана ханым, кешірім сұраймын. Қазір Сара өзінің. Абзал, Сара, бақытты болыңдар. Мен сендерді жақсы көремін. Сәлеммен Астанадан әпкен деп жазып жүр. Рахмет. Қандай әпкем екенін өзім біліп тұрмын. Рахмет, үлкен-үлкен. Иә, негізі жаңа Ақтөреге сұрақ қойып кетіп едім жарнаманың алдында, Диана ханым. Шынайы ниетпен бе, қыз ортаға шыққаннан кейін тек келдің бе қасына? Иә.
Іште бір ұнату бар ма әлде қызық үшін, немесе баяннан таныстықты тоқтату үшін, я болмаса қыздың көз жасына қалып қалмайын деген мақсатта? Негізі баян екеміздің арамыздан ешін кемей жүрген негіз бір ситуация бар, ол өзі де білет. Қандай ситуация? Ол жерде екеміз кездесіп отқан кезде әке-шешемнің жазған перепискасын көріп қалды. Содан әке-шешеңіздің сіздің не деп жазды? Сол типа сәл-сәл қарсы сияқты. Баянға? Иә, соны көріп қалды да, ол солай ма не деп, содан ұрыс басталып, екеуміз бір-бірімізді есеп, блокқа тығып, содан солай, соны кемей жүрген содан деп ойлаймын. Негізгі себебі осы? Жауап бермей жүрген, иә. Осы жерге келіп, типа таныстық тоқтағанын қаламады. А, түсінікті. Ал енді Асылбектің сұрағына сіз бәрібір нақты жауап бермедіңіз. Ортаға не мақсатта шықтыңыз? Я Диана ханым, негізі ұнаған үшін ғой, Диана ханым. Жоқ, ұнаған үшін бөлек, ал сіз шын ұнатқаныңыз бір басқа деп білем. Иә. Бұл жерде тағы да қыздың көз жасына қалып қоймаңызшы. Егер іштей еш нәрсенің болмайтынын сезсеңіз, онда үндемей ғана өзіңіздің орныңызға жайғасқаныңыз өте дұрыс. Егер қарастырмасаңыз, жалпы түк шықпайтынын біле тұра, онда уақытты да құр босқа кетірмеңіз. Былай айтайықшы, Диана ханым, негізі ерте не болатынын білмейміз ғой, бірақ осы жерде жүрген кезде көп қатысушылар байқап қалған сол, өйткені мен меруерттің қасына келіп бүйтіп ойнасам, сөйлессем, маған приятно болады да. Содан қатысушылар байқап қойған шығар, негізі бүйтіп қараған кезде бүйтіп қарап. Жанна ханым, мен бірдеңе айта кетейінші, махаббатымен ғой, иә, ұнатумен, бірақ енді бұл кісілердің үміткері бар ғой, мысалға кімнің меруерттің үміткері бар, мен бұл ойлаймын, бір үміткерге деген бір сыйластықтың жоқтығы деп. Өйткені қазіргі істеп отқан нәрселер мүлдем дұрыс емес, қазір мына жақта біз ғана емес, бүкіл халық болып сендерді қазір жедін алып жерге салып отқан шығар. Мен ойлаймын, сен меруерт, мысалға сен өзің айттың кеше, бұл әңгіменің шығатын өзі уақытсыз болады дедің, бірақ ол уақыт кеше болу керек болған негізінде. Сен кеше қазір ақыры елдің алдына шығып айтып отырсың да, кеше осы жерде отырып айтуың керек еді. Сонда үміткерге деген сыйластығың сол кезде көрінетін еді. Өйткені қазір сен кеше келдің, спокойно ортаға шықтың да, жап-жақ жігітпен таныстың, ол жігіт мына жақта не ойлап жатыр қазір? Тем более біздің бағдарламаға деген кейбір адамдардың көзқарасы нашар. Осындай жағдайлардан кейін бізге жарайды, екеуің танысып кетесің, екеуің таныстарың жақсы болады, бірақ қалған кісілерге үміткер келе ма деген сұрақ туындайды да просто. Негізі расы керек, бұл жерде істеп отқан мен бастадым ғой, енді бұл жерде әрине мен істеп жатқан нәрсем дұрыс емес деп айта алмаймын. Егер де қазір мен тарапыма қарай жоқ, сен дұрыс істеген жоқсың, жобадан шығасың, мен оған да қарсы емеспін, себебі бірақ мен өзімнің махаббатымды ішімдегі тұншықтырып қойғым келген жоқ. Диана ханым, осы жерде айта салайыншы, негізі ше осының бәрі басталған кезде Ернұр бар кезде, үміткер болған кезде, одан кейін сен тағы да бір рет үміткер қабылданды, негізі прям махаббат деп көкірегің ұрып айтып жатсың да, егер де сен ішінде махаббат бар болса, тем более осы жерде отырған адамға сен басқа үміткер қабылдай алмайтын едің, бұл жерде білмеймін бәрі өтірік сияқты, или сен қалай сен ішіндегі шынайы махаббат болып тұр, сен басқа біреумен кездесуге барасың, ортаға шығып үміткер қабылдайсың, түсінбеймін мен сені. Кешенің айтқан болатында ол құпия айтылуы да мүмкін, айтылмай менің ішімде қалып қоюы да мүмкін деп айтқан болатында. Жоқ, Меруерт, сен бар ғой, күшті тұрыңыздаршы, соңына дейін айтсын. Ішімде қалып қою мүмкін деп те айтқан, мен бұл нәрсені бүгін мына жерде қазір айтамын деген нәрсе болған жоқ. Менде эмоциямен ол нәрсе шығып кетті, потому что білмеймін, енді қиналып кеттім, кеше кешке кездестім ғой, енді үміткермен кездестім, өзіме мүмкіндік беріп көрейін дедім, бұл кісінің маған деген көзқарасына бір өзіме бір неуверенный болдым деген сияқты ғой, мүмкін өтірік үміттеніп жүрген шығармын деген сияқты ше, өйткені өз айтып жатқандай осы жерде жүрген кезде бір көзқарасы ерекше болады басқа қатысушыларға қараған кезде, и сол себепті де бүгін айтуға мен бел будыңыз. Бел будым, иә. Мен қазір, например, ол үміткермен 4-5 күн кездесіп, ол кісімен бір жаңағындай жақсы ара қатынаста болып алдап жүрген жоқпын ғой, бар жоғы бір ғана таныстық болды бізде. Сол себепті қатты сөкпелеріңізді сұраймын. Айдана. Диана ханым, енді меруерттің негізі шынайылығына мен толықтай сеніп отырмын ғой, иә, действительно сезім бар дегендей. Бірақ та кеше мынандай мәселе болды да, ол айтты, 3-4 күннің ішінде мен айтамын деп. Менің ойымша онда бұл мәселе болатынын да, осылай отыратындар да олар алдын ала білген, өйткені Ақтөре бәлкім үміт берген шығар. Иә, мен баянды қайтарамын деген, значит, Ақтөре біз білмей жүрміз ғой, баян қайда деп әлі сұраймыз, әлі бері сұраймыз, ол жауап бермейді. А именно меруертке, видимо, айтылған болған, то что баянмен барлығы тоқтайтын сияқты деп. Және де мен жаңа түсінбеген жайт, Ақтөре айтады да, менің телефонымнан баян көріп қойды дейсіз ба, сенің ата-анаңның перепискасын, қалай
қалай. Сен всегда өзің телефонды қасында ұстап жүретін адам. Сен оны көрсін деп, солай көрсеттің негізі. Менің ойымша тек қана солай болуы мүмкін. Жоқ, былай болады, негізі любой қыз келген кезде әке-шешең не деп атыр деп сұрайды негізі. И сосын қоймай қойғаны, мен міне көрме деп бүйтіп көрсеттім, иә. А, демек өзіңіз көрсеттіңіз. Жоқ, иә, мен осылай, мен мына жерде шығып, типа баянға кездескен кезде әке-шешем осылай деп атыр десем, ол сенбейді ешкім маған. Дұрыс па? Переписканы сол жерде прям көрсеткен жоқ, не істеген жоқпын. Жазып алдын ала жазбаған, алдын күн жазғанда бүйтіп көрсеттім де, болды ма дедім, болды. Жоқ, ақтөре, сен сөйтіп айтсайшы, сен былай айттың, кездейсоқтық түрде көріп қалды, сосын ренжіп қалды дегенде, ол бір мәселе. А бұл мүлдем басқа нәрсе. Нұрсұлтан? Диана ханым, мен мына жерде болып отқан жағдайды көріп отырмыз ғой бағана бері. Меруерттің ақтөреге деген сезімі енді бар екені көрініп тұр, көзінен де сөзінен де. Бірақ енді ақтөренің меруертке деген бір ешқандай бір ниеті бар екенін көріп отқан жоқпыз. Бір қыз ретінде даже қарастырмаған сияқты бұрын соңды. Және де менің айтарым, ақтөреге бұндай сезімін ашық бірден білдіретін қыздар онша ұнай бермейді деп ойлаймын. Оған бір жұмбақ болып, сол қызды ашуға тырысып, сондай бір қызық махаббат керек сияқты. Ал мынау бірден айтып қойғаннан кейін қызық болмай қалатын сияқты, егер отношение басталса. Сияна ханым, Гүлназым, енді ақтөрені жақсы танитын адам ретінде айтсам, негізі керісінше баянға қарағанда осы ақтөренің типажына осы меруерт келетін сияқты. Ұнатады, ұнатпайды деп айта алмаймын, бірақ танысып көргісі келетін ниетті түзу екенін сезіп тұрмын да қазір. Ал меруерт сізді енді алдынан бері қолдап келе жатыр қой, бірақ да қанса шынмен ішіңіздегінің барлығын ақтарғаныңыз да бір жағынан дұрыс емес сияқты. Ал үміткерлеріңізге келетін болсақ, шынымен де ол нәрсе дұрыс емес, оның шешімін ұжым тарапы өздері айтады. Былай ғой, Жанна ханым просто сырттан енді айтып жатыр ғой енді. Үміткері бар, мына жер сезімдерін білдіріп жатыр, бір бірімен сезімдерін білдіртетін болса, былай шынайы көрінбейді да ол кезде. Программа шынайы көрінбей қалады. Өйткені не үшін бұлар сырттан үміткер қабылдайтын болса, бір біріне сезімдерін білдіртіп жүретін болса, бұл жерде меруерт о баста айтылу керек. Бұл дүние қазір үміткер қабылдап айтып отқаның мүлдем ұнап отқан жоқ. Сосын ақтөреге жаңа өзі де сызып кетті, ақтөре. Мен қыз ретінде ғана деді. Болды, сен осыдан бастап өзіңді дайында. Ертең жоқ деген ответ күтіп отсаң, ренжіп мына жерде жылап отпа. Өйткені сені болашақ ретінде, әйелім ретінде көре алмаймын деген айтылды ғой. Өйткені ол қыз ретінде ғана деп сызып өткеннен кейін сен қазірден бастап сол нәрсеге дайын болуың керексің. И ақтөреде бұл жерде келген қыздарға өзің сезімдеріңді жыртың-жыртың етіп білдіртіп жүретін болсаң, әрине ол сырт көзге сені бәрі серьезно қабылдамайды. Сол үшін постоянно айтамын саған, ақтөре, біреуге сөз салдың ба, прям серьезно болшы, күле бермей, әркіммен ойнай бермей, өтініш. Енді дұрыс айтасың, кім? Бірден айтасыңыз, Индира ханым не үшін ренжіп отырсыз, сіз мен түсінбедім. Жоқ, ренжіп отқан жоқпын, просто мен меруертті көріп отырмын көзінен. Егер ол көзінен жылап қалса, тағы да отырады. Қарашы, енді сіз маған айттыңыз да, дос боп араласайықшы міне деп қол бердің да, енді досыңды бір қолда жіберсең болмай ма сонда? Енді дос екен деп мен сені мына жерде жақтасам, басқаша айтылады, басқаша көрінеді. Жоқ, ақтөре, қарашы, бауыр, мынандай нәрсе де, сен білеміз ғой, сен әзіл қой екеніңді білеміз, иә, бізбен қалжыңдасып жүретініңді білеміз да. Бізге, біз іштей түсінгенімізбен сырт көзге сен не серьезный адам болып көрініп қаласың да. Просто қазір жап жақсы қызымен танысып көріп жатсың ғой енді, бұл қыз тіпті жаңа айтып жатыр, анаммен ақылдасып, анаммен талқылатып жатыр да. Сондай бір разговор, сондай бір жаңағы арада әңгіме болғаннан кейін сен ертең бұл қыздың сезімімен ойнайтын болсаң, бұл қыз ортада жылап қалады. Одан кейін сен вообще не серьезно болып көрініп қаласың, ақтөре. Сол себепті сен ойлан, бұл қарым қатынас саған қажет па, қажет емес па? Мен бастаймын ба, бастамаймын ба деген сұрақ. Жоқ, егер мен солай ойлап жаңағыдай бастаймын ба, бастамаймын ба деп жүрсем, мен не үшін отырмын бұл жерде қатысушы болып онда? Бексұлтан, мен саған айтып отырмын, не үшін қатысушы болып отырмын мен онда? Мен білемін ғой өзіме не керек екенін. Иә, мен қазір любой адам, сен қазір бүйтіп тұрып кім бар мынаяқта бүйтіп айта салмайсың, Құршет бүйтіп Нұржамаға тұрып мысалы сонда айта салмайсың. Мысалы мен қазір меруерт мен әйелім болады Диана ханым деп айта алмаймын ғой. Ол үшін біз танысып көруіміз керек, мінезімізді білмейміз, қалай сай келсек, иә. Бірақ Жандос мысалы айтты, өйткені өзіне сенімді шығар, мен түбі Гүлназымды аламын деді. Тағы қоса кетсем бола ма Диана ханым? Негізінде жақсы, былай сырт көзге арасқа қараған кезде екеуінен бір жақсы бір жұп шығады деген мен ойдамын негізінде. Бірақ қыздың сезімі енді білініп отыр, оның бәрі баршамызға аян болып отыр. Енді ақтөре мысалға бәріне бір сенімсіз болып отырсың қазір, енді бір
Елдер, ой, сен бір, жа, әр қызға бейт қарай берсін, өйткен ой, әр қызға қарай беретін енді көп жігіттер негізді қыза көрсе қызарлық деген әрсе барлық жігіттерді болады. Бірақ, қайткенімен де, егер өзіне бір шынай сезім, егер өзі болашақ бір әйел ретінде көрем десе, ақтөре соны іштей сезіп отыр, бірақ оны қазір бірден айта салайын десе, өйткені бұл эфир алдында отқаннан кейін қатты бір өзіне көп алқамайын деген мағына. Бірақ іштей өзінің іштей сезімінде бір әйел ретінде көрелетін бір кішкене мотность бар. Жо, негізі, мұндай ғой, ақтөреде білген жоқ қой, негізі, меруерт мені ұнатамын деп бүгін айтады деп ше, кішкене ақтөреге уақыт берейік. Білді, білген жоқ, қайықтан білесіздер. Ақтөре кішкене уақыт берейік. Я, бүгін ол шоқты отыр кәдімгідей ше, не айтар, не істерін білмей отыр. Сөзі, мына жақтан баян бар, мына жақтан меруерттің үміткері бар, ортада ақтөре өзі отыр, мына жақтан меруерт жақсы көремін дейді. Білмей отыр да, кішкене уақыт берейік. Я, бір екі күн сөйлессін, көрсін, алда екі күн демалыс бар ғой. Екі күн демалыста көрсін, сосын дүйсенбі күні келсін де, содан кейін вот сол кезде белгілі болады бір-біріне деген қалай қызығушылықтары қандай, сыйластықтары қандай екені. Енді негізі любой ер жігітке қыз бірінші шаг жасап атса, ол әрине ер жігітке ұнайды, иә? Оны сөзсіз даже талқыламаймыз. Енді жаңа меруерт, сен өзің айттың ғой, когда жігітке бірінші қадам жасағанда ұнатамын деп. Жігіт саған дұрыс жаңағы отношениесі болмай, сені бір пайдаланғысы келіп тұрады деген сияқты. Енді соған өзің көз қарасың қалай? Сен қазір өзің, мен махаббатыма тұншыққым келмейді, мен махаббатымды, сезімімді жасырғым келмейді. Ақтөре үшін даже жобадан шығуға дайын екенсің. Я Диана Хан, мир. Қазір күте тұрмыз, да? Дәл осы сұрақ, Диана Хан. Жоқ. Енді білмеймін, бұл сұраққа даже не деп жауап беретінімді, өз сөзіме өзім бір қарсы келіп отқан сияқты бір нәрсе болып қалды ғой. Қысқасы, Сараның меңзегені, енді сіз ақтарып, ішіңіздегінің барлығын ортаға жайып салдыңыз ғой. Иә, әрине, ол ерлік, бірақ ертең осы басыңызға бәле болып қалмасын деп жатыр ғой. Сен өзің кінәлісің, сен өзің бірінші болып қыз болып мойындап қойдың, ал жігітті бұл нәрсе керісінше кері шегіндіріп жіберді деген дүние болып қалмай ма дегендей. Иә, осы тұста жаңа Индира ханымның да пікірі сол, бәріне бір сұрақ, бір сөзбен жауап бере салайын. Негізі, менің өмірлік принципім бар да. Өмірлік принципім, мен бір нәрсе қолымнан келсін келмесін, мен ойыма сол нәрсе келді ма, мен сол нәрсені істеуім керекпін. Келмей қалды ма, мен ол нәрсеге өкінбеймін ешқашан. Келді ма, мен, например, айттым ғой, алдыңғы жолдарда жұмыс істеген кезде, бір жүрген кезде төрт жерде жұмыс істеп жүрген кезім болды да. Өйткені менің басты мақсатым, мен өзімнің жеке кәсібімді ашу болды да. Сол кезде мамам айтты, ойбай, доча, қой, болмай қалса ше, құрдымға кетіп қалсаң ше, енді ақша саласың ол жерде. Сол кезде мамама айттым, мама, болса болды. Болмаса мен өкінбеймін. Менің өмірлік принципім сол. Дәл осы жерде, егер сіздерден еш нәрсе шықпаса, сіз өкінбейсіз. Өткен іске өкінбеймін. Главное, мен ол нәрсені жасап көрдім. Демек, сіздер таныстықты бастайсыздар, Ақтөре. Солай ма? Жоқ. Жоқ па? Жоқ, Диана ханым, былай ғой, жаңағы. Жоқ, тоқтаңызшы. Ең жаңағы, бұл жерде жарайды. Менің үміткерім жайлы өз Диана ханымдардан, мынақтағыларда біліп тұрсыздар бәріңіз. Жоқ. Сіз таныстықты бастайсыз ба? Жоқ, жа, үміткерім не істейміз? Сіздер таныстықты тоқтатып тастадыңыздар ғой үміткерлермен. Ренжімеңіздер. Кешірім сұраймын, бүт халықтан да жаңа сіздер айтып отыр ғой, ой, ондай мүлдем ой болған жоқ. Негізі бұндай болып кетеді деп бүгін ешкім ойлаған жоқ. Шын айтам, мен де ойлаған жоқпын. Мен вообще басқа нәрсе ойлап отқан кезде, я сол үшін біз таныстық жалғастырамыз. Сіздер бастап кеткенсіздер, бүгін жалғастырып жатырсыздар, иә? Жоқ, таныстық. Енді дұрыс қой, жалғастырасыздар ма дедіңіз? Жоқ, бастайсыздар ма дедім. Таныстық бастаймыз, иә. Енді астарында не жатыр, ол жағы бізге қараңғы, не жайлы бәлкім сөйлесті екеуі, не жайлы ойнады. Ары қарай енді бір нәтиже шығып, бәлкім екі маусым жобада отырған Ақтөренің болашақ жары меруерт шығар, кім білсін. Олай болса, біз тек қана қуанамыз, жақында жуырда той деп қуанамыз, білмейміз ғой енді не болатын алдағы уақытта. Жақсылыққа жори берейік, Ақтөренді үйленем деді, ақша жинап жүр, көрейік енді. Ал, бұл не? Бөпенің сөреті? Ұлды боласыздар. Я, Диана ханым, негізі өзім негізі сәбилі болғым келіп жүр. Өйткені ауылға барған сайын ағамның балаларыммен андай барам ғой, көке көке деп жапсады ғой, приятныйда андай. И ағама қараймын да, ағам бүйтіп қолына ұстап алып бүйтіп үй жақта жүреді ғой, папа папа деп. Қанша дегенмен ағасын жақсы көрсе де папасына кетіп қалады да. И сол кезде мен де сондай өзімнің балаларым бүйтіп папа папа деп келгенін қалаймын да. Енді ол үшін әрине әрекет, үйлену, той. Иә, әрекет бар, берекет бар дейді ғой. Диана ханым, бір ауыз сөз айта салайын. Енді неше күн емес, кешеден бері Нона ханыммен кішкене ренжісіп қалдық қой. Мен негізі адамға ұзақ уақыт ренжи алмаймын, кек сақтай алмаймын. Оны қатысушылар біледі ғой. Асылбек жақсы біледі, например, алдында бір рет қатты ренжітіп алған. Асылбек ханым емес, біраз қатысушылар ренжітіп алған жобаға енді келген кезде ренжітіп алған болатын. Менің ашуым тек түске дейін ғана жетті да сол кезде. Сол сияқты енді қазір Рамазан айы, Нона ханымнан шын жүрегімнен кешірім сұрағым келеді. Мен сізді жақсы көремін.
Ал енді, сіздер қолыстасып кетесіздер ма?